оралда қойма өртенді оныншы қыркүйек күні түнгі екілерде 101 пөлтіне пультіне жылаев ауылы промзона 18-е де мекен жайында мекенжайында қойма шанып жатқаны жөнінде хабарлама түскен барлау барысында али жеке кәсіпкерлігі аумағында метал конструкцияларынан жасалған негізгі қоймаға жапсарлас салынған қойма және сонда орналасқан қайта өңдеу орнына жөнелту үшін жиналған нығыздалған макулатура жанып жатқаны анықталды өрт аумағы 648 шаршы метрді құрады өрт орнынан сыйымдылығы 40 литрлік төрт оттегі балоны, 50 литрлік бір газ балоны сондай ақ бір автотегіш дергезінде шығарылды қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ өрт оқиғасы 06 сағат 36 минутта толықтай өшерілді. Оқиға орнында обыстық төтенше жағдайлар департаментінің 29 қызметкермен 9 техникасы шымысат атқарды.